Молодец, Сүлеймен аға, молодец. Алла разы болсын сізге. Мына ұсталарға, ұсталарға рахмет, қолдарың дәрт көрмесін, жігіттер. Молодец. Міне, жұмыс, міне тірлік, мына ыстықта. Рахмет, аталарыңа рахмет сендердің. Бәрің осы жерде жұмыс істеп, осы жерде қолғабыс қылып, көмек беріп, тірлік қылып, тірлікті жасап жатқан жігіттер, бәріңе рахмет. Кеш ауылдастар. Ағайын туыстар, Сүлеке, аман, аман. Молодец, конкретно екен, молодец, рахмет. Қызметтеріңіз Алладан қайтсын. Ассалаумағалейкум, топырақалықтар, баршаңызға үлкен кіші құда анда бәріңізге ассалаумағалейкум дейміз. Мінекей, Алланың үйін істеп жатқан жігіттерге Алланың нұры жаусын. Алла мына беріп жатқан садақаларыңыз Алланың Алладан қайтсын, бәріңізге Алланың сауабы тисін. Берген садақаларыңыз мың есе болып қайтсын. Сүлеймен, рахмет, мінекей. Жақсы, бәрі өте жақсы, әдемі. Алла разы болсын. Кеш жарық, ассалаумағалейкум, Топыраққалалық ағайындар, ауылдастар, қалайсыздар, аман есенсіздер ма? Сүлеке, ассалаумағалейкум, қалайсыздар, аман есенсіздер ма? Ой, рахмет сіздерге, осы жерде жұмыс жасап жатқан Сүлеке басшылығындағы Балтабек, Айхан, Камаладин, тағы да басқа жұмыс жасап, көмектесіп, атсалысып, шай тамағын беріп, садақа беріп жатқан жігіттердің барлығына Алла разы болсын, қолдарыңыз дерт көрмесін, рахмет. Алланың үйі мешіт, жүрмейді ол көшіп, нәсіп болса, жасап жатыр ауылдастар пішіп. Шатырын жапты тас қылып, садақа беріп ас қылып. Сүлеймен аға жүр ғой өзі басы қасында бас болып. Шералы Аман бас ұста, айтайық алғыс осы тұста. Тағы да басқа кімдер бар көмектесіп тұс тұстан? Балтабай да қалмасын, Ғұламжанның білегі талмасын. Аттарыңды атамасам, ешкімде өкпе болмасын. Сауап істі жасапсыңдар, Алламыз өзі қолдасын. Барлығының күндерің сәтті, жұмыстарың сәтті болсын. Мына әулие басында істеп жатқандардың жұмыстары оң болып, барлығы сәтті аяқталсын, иншалла тағала. Аман болыңдар. Ауылдастар, ассалаумағалейкум, қалай, амансыңдар ма? Үй, бала шаға аман ба? Мына жерде қалай, қалай, жақсы ма? Ассалаумағалейкум, кеш жарық ауылдастар, қалайсыңдар, аман есен барсыңдар ма? Қызметтерің Алладан қайтсын, жігіттер. Қолдарың дерт көрмесін. Сейітмәмбет көп өзі Дүлдүлде тұрады ау деймін, Дүлдүлде жұмыс істейді ау деймін. Сонда да сол жақтан келіп, ұсталардың қаражатын, тамағын, бүгінгі несін, жағдайын жасап кетейін деп жатыр. Міне, азамат деп осыны айтса болады, иә, азамат. Міне, топырақ қаланы, топырақ қаланы ұмытпай неғып жатқанына атасына рахмет. Міне, таза топырақ қала десе болады мынау Көпәліше. Беріп жатқан садақаларың қабыл болсын, істеп жатқан еңбектерің рахатын көріңдер. Алла барлығын қабыл етсін. Еңбектерің табысты да жемісті, дендерің сау болсын. Рахмет, рахмет, сау болыңдар, Алла разы болсын. Ассалаумағалейкум, ауылдастар, ағайындар, қалайсыздар, аман есен барсыздар ма? Бүгін күндеріңізге сәттілік, істеріңізге береке берсін. Мына қызмет қылып жатқан әулиеміздің басындағы мешітке, бәріне Алла разы болсын. Топыраққаладағы қайным, қандайсың, ахуалың жақсы ма, аман сау отырсың ба? Мына істеп жатырған істеріңе табыс, береке, Алла тағала молынан бақыт берсін, бала шағаң аман болсын әрқашан. Істеп жатқан балдар, амансыңдар ма, аман есенсіңдер ма? Алла анау жерде жатқан барша әруақтар сендерді қолдасын. Жасаған Алла сендерге жар болсын, ұзақ өмір, зор дәулет берсін, сауапты алатын болыңдар, жандарым. Күш қуат берсін сендерге. Камаладин де бар ма ішінде? Ей, айналайын Камаладин, үбірлі шүбірлі болыңдар, бәрің де жусандай түбірлі болыңдар, жандарым. Сауап алатындар болдыңдар, сауап аласыңдар. Мына жасап жатқан жұмыстарыңыз, садақаларыңыз қабыл бола берсін. Ассалаумағалейкум, ауылдастар, барлықтарыңызға сәлем бердім, үлкен кіші барлықтарыңызға. Ассалаумағалейкум, ауылдастар, Топыраққала группасы, аға, іні, жеңге, қарындас, бәріне ассалаумағалейкум. Саламатсыздар ма, сау барсыздар ма? Ей, шүкір, біздерде аман, аманшылық, шүкір. Бір Мишағадан өтініш болды, кеше бір ән, ән айтып бер деп не қылып еді маған группа. Ел жаққа барам, жүрегім елдеп елжіреп, ауылдың суы.